арыстағы әскери бөлімде үш адам қаза тапты көз жұмғандардың біреуі келісімшарт бойынша жұмыс істеген әскери қызметкер тағы екі адам қазір ауруханада жатыр қорғаныс министрлігінің мәліметінше кәріс суын тазалап жүрген үш жұмысшы мен екі сарбас құдыққа абайсызда құлақ кеткен терең шұңқырдан шыға алмай метан газына уланған оқиға орнында қайтыс болған ал емдеу мекемесіне жеткізілген екі науқастың жағдайы ауыр дейді қайғылы жағдайдан кейін еңбек қауіпсіздігі ережелерін бұзу фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалды оқиғаның жай жапсары тергеу барысында белгілі болмақ жауапты ведомство өкілдері марқұмдардың жақындарына тиісті көмек көрсетілетінін мәлімдеді